Урпақтар келісімшарты жобасының мақсаты жас мамандарды жұмысқа орналастыру және зейнет демалысына шығатын жұмысшыларға лайықты ізбасар дайындау. Ал алғашқы жұмыс орны бағдарламасы өз кезегінде екі қолға бір күрек таппай жүргендерге еңбек тәжірибесі жоқ азаматтарға қолдау мақсатында іске асырылуда. Бұл бағдарламаға біз жастарды жібере аламыз, 29 жастыға дейінгі жастарды. Оның ішінде аса көңіл бөліп отырған бұл НИТ санатындағы жастар. НИТ санаты дегеніміз, және ешқандай жұмысқа, оқуға, оқығысы келмей, жұмыс істегісі келмейтін, және бейімі жоқ жастар, солармен жұмыс жасау. Ұрпақтар келісімшарты бағдарламасы өзінің атында айтқандар, айтып тұрғандай, яғни ары қарай ұрпақтық жалғасу дегеніміз. Егер де жұмыс беруші өзінің өтінімін берген кезде бізге жаңағы зейнеткерлікке шығуға 6 ай қалған адам болса, сол кісінің орнына жұмыс қалады. Биыл алғашқы жұмыс орны жобасына қатысу мерзімі 12 және 18 айға дейін ұзартылды. Сондай-ақ жалақы мөлшері 30 айлық есептік көрсеткішке дейін артты. Бұл бағдарламаға 29 жасқа дейінгі жоғарғы оқу орындарының түлектері, колледж жастары, мектеп бітірушілер мен арнайы орталықтарды бітірген мамандар қатыса алады. Ұрпақтар келісімшарты арқылы жұмысқа орналастыру, зейнеткерлік жасқа жеткен қызметкерді ауыстыру талабы мен жұмыс берушінің өтініші арқылы жүргізіледі. Дипломы бар, бірақ тәжірибесі жоқ жастарға өте жақсы демеу. Менің жасым 21-де. Мен жақында алғашқы жұмыс орны жобасы туралы радиодан естіп қалдым. Кейін жұмыспен қамту орталығынан бағдарлама туралы кеңес алып, өз мамандығым бойынша жұмысқа орналастым. Мамандығым IT менеджмент. Мемлекеттің жас буынға ұсынып отырған бағдарламалары бойынша жалақы көлемі 91 мың теңгеден жоғары. Жоба аясында бұл соманы үкімет төлейді. Ал жұмыс берушілер жағы қосымша қаражат төлеуге мүмкіндігі бар. Мамандардың айтуынша аталған бағдарлама бойынша жұмысқа кез келген азамат қабылдана бермейді. Мен халықты жұмыспен қамту орталығына жұмыс іздеп көмек сұрап жүгіндім. Маған Ұрпақтар келісімшарты жобасын ұсынды. Кейін мен жұмыссыздық мәртебесін алып қаладағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің біріне жіберілдім. Сол мекемеге есепші болып орналастым. Қазіргі таңда сол жерде жұмыс істеудемін. Ұрпақтар келісімшарты соңғы 2 жылда ғана іске қосылған жаңа бағдарлама. Жоба аясында жұмыс берушінің де ұтатыны анық. Қызметкерін зейнеткерлікке шығарып саларда оның орнына жаңа маман баулуға алдын ала қамданады. Алғашқы жұмыс орны жобасында көп балалы немесе аз қамтылған отбасы мүшелеріне, еңбекке қабілетті мүмкіндігі шектеулі азаматтарға, техникалық және кәсіптік мамандық иелеріне басымдық беріледі. Дильназ Тургазыева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.